Духовкада шашлик дайындаймыз. Бізге алдымен керек болатыны филе. Өзіңіздің үйіңізде қанша адам бар, соған есептеп филе сатып аласыздар. Осылай үлкен бөлшекте турайтын боламыз. Барлығын турап болғаннан кейін приправаларын саламыз. Бізге қажет болатын приправалар: тұз, бұрыш, паприка, хмели сунели және де горчица керек болады. Горчицаны бір күн бұрын дайындап, жылы жерге қойып қоямыз. Приправаларым салынып болғанша менің YouTube каналыма тіркеліп, лайк басып және де достарыңызға таратып кетіңіздер. Горчицадан кейін майонез қосамыз. Майонезді кішкене көбірек салсаңыз жақсы болады. Жақсылап тұрып араластырып, кейін дәмін көрсеңіздер болады. Тұзы жетіспесе, тұзын салып жібереміз. Барлығы дайын болғаннан кейін холодильникке 1 сағатқа маринадталуына қойып қоямыз. Шашлигіміз маринадталып жатқан уақытта біз картоп ашып, картопымызды тоже осылай маринадтап қоюымыз керек. Без майонез, без горчица, тұз, перец, паприка қосамыз. Шашлигіміз бен картопымыз дайын болғаннан кейін осындай ұзын таяқшаға кезек-кезек қыстырамыз. Пергаменттің астына ешқандай шағылмай жабып қажеті жоқ. Жабыспайды, күймейді, дәмді болып пісіп шығады. 30-40 минуттай газге жібереміз. Приправаларын жеткілікті салатын болсаңыздар, дәмі өте керемет болып шығады. Ас болсын.